Айырлы күн, басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Қазақстанда коронавирусты жұқтыру бойынша антирекорд орнады. Елде өткен тәулікте 2734 адамның індет ілмегіне ілінгені белгілі болды. Бұл пандемия басталғалы тіркелген ең жоғары көрсеткіш. Науқастардың дені Алматыда. Мұнда бір күнде 715 тұрғыннан ковид белгілері табылды. Ел астанасында да эпидахуал мәз емес, өткен тәулікте Нұр-Сұлтанда қауіпті кеселге шалдығудың 548 дерегі тіркелді. Алматы облысында 369, Қарағандыда 171, ал Ақтөбе аймағында 166 жағдай анықталды. Түркістан облыстық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мамандары мобильді топтардың жұмысын сынғалды. Карантин талаптарының сақталуын қадағалау мақсатында құрылған топтардың жұмысында бірізділік жоқ. Белгілі бір жүйеге негізделіп тәртіппен жұмыс істемегендіктен нәтижесі мардымсыз. Салдарынан өңірде отбасылық мереке мен той-томалаққа тоқтам болмай тұр. Қоғамдық тамақтану орындары белгіленген уақытты місе тұтпаса, базарлар мен сауда орындары санитарлық талап пен шектеулерге шекеден қарайды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары мәлімдеді. Облыстың бас санитар дәрігері кәсіпкерлерге жеңілдік жасау үшін қоғамдық тамақтану орындарының жұмысын таңғы 9-дан түнгі 11-ге дейін ұзарту туралы қаулы шығарған. Алайда 75 қоғамдық тамақтану орны жұмыс режимін бұзған. Карантиндік шектеулерге қарамай шектен шыққан бір компьютерлік клуб пен 7 тойхананың жұмысы соттың шешімімен тоқтатылды. Мобильді топтардың күнделікті араланған нысандармен және анықталған кемшіліктер бойынша жалпы тиімділік коэффициенті 2.8 3-тен аспай отыр облыс бойынша. Алгоритмге сәйкес жұмыс жүргізбеуіне байланысты кейбір тойханалар жаңағы тексеруден тыс қалып отыр. Айтып отырмын, мониторинг топтарының жұмысы қазіргі кезде өз дәрежесінде жұмыс жасап жатқан жоқ. Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ, Бразилияда биліктің коронавируспен қалай күресіп жатқанын тергеу үшін арнайы комитет құрылатын болды. Өйткені елде індеттің таралуы бақылаудан шығып бара жатыр. Кейінгі тәулікте вирустан 4200-ден аса адам көз жұмған. Ауруханаларда орын тапшы. Жекеменшік клиникалардың 75%-інде науқастарды емдейтін дәрі-дәрмек қоры бір аптаға ғана жетеді. Соған қарамастан Бразилия президенті қатаң карантин енгізуден бас тартып отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері екпе алу барысында түрлі вакциналарды араластырмауға кеңес берді. Бұл мәлімдемеге Францияның денсаулық сақтау министрінің шешімі түрткі болған. Ол AstraZeneca компаниясы екпесінің бірінші дозасын алған азаматтарға басқа препарат салынатынын айтты. Өйткені дәрілік заттардың Европалық агенттігі бұл өндірушінің вакцинасы мен тромбоздың пайда болуы арасында байланыс бар деген қорытындыға келген. Сол себепті француз билігі енді жасы 55-ке келмеген тұрғындарға екінші доза ретінде басқа екпен ұсынуға ниетті. Оралда күдіктіден 21 келі гашиш пен марихуана тәркіленді. Ірі көлемдегі есірткі затын ол Шымкенттен алып келген. Полиция берген мәлімет бойынша Тараз қаласының тұрғыны есірткіні Орал жаққа тұрақты түрде жеткізіп тұруды жоспарлапты. Күдікті Шымкент-Орал бағытындағы автобуста ұсталды. Тінту барысында оның жол сөмкесінен ұнтақ түріндегі арнайы есі бар өсімдік тектес оралған заттар табылды. Сараптау нәтижесінде оның кептірілген марихуана мен гашиш екені анықталды. Күдікті кінәсін мойындап отыр. Қазір оған қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Егер кінәсі дәлелденсе, 7 жылдан 25 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. 11, 12, 13. Бүгін еліміздің солтүстігінде, шығысында және орталығында жауын шашын жауады. Күндіз Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Павлодар, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарының кей жерлерінде жел күшейіп секундына 20 метрге дейін жетуі мүмкін. Ақмола аймағында тұман түсіп көктайғақ болады. Ал Қызылорда, Түркістан, Маңғыстау және Атырау облысының кей жерлерінде шаңды дауыл тұрады. Солтүстік Қазақстан облысының кей жерлерінде тұман түседі. Ақтаудың 26-шы шағын ауданда 150 тал көшеті егілді. Егі шараны коммуналдық мекеме емес, сол ықшам ауданда тұратын тұрғындар қолға алды. Жеке кәсіпкерлер бірігіп қаражат жинап, шаған, бозарша сияқты өңірде сирек кездесетін өсімдіктерді тапсырыспен алдыртқан. Сонда кісі көп жүретін орынға қоқыс шашықтер қойылып, орындықтар жаңаланды. Қалаға тамаша сыйлық жасаған белсенді азаматтармен тілшіміз Талғат Исламұлы жүздескен еді.
Бауыржан есімді кәсіпкер осы шараны ұйымдастырушы азаматтың бірі. Былтыр өз секілді іскер жігіттерді қалашын абаттандыруға шақырады. Тал көшеттерін сатып алған соң қайда отырғызуды ойлайды. Көпшіліктің таңдауы 26-шы шағын аудандағы шағын саябаққа түскен. Жан жақтан сұрастырып келіп, 26-шы шағын ауданның белсенді тобына жолықтық, кезігіп қалдық. Осы жердегі белсенді азаматтармен, тұрғындармен келісіп, кездесіп, ол кісілер өз тарапынан бізге 26-шы шағын ауданында осындай саябақ бар екенін көрсетті. Осылайша шағын саябақ аз уақытта қолпырып шыға келді. Мұндағы адамдар аялдайтын ағаш отырғыштар түгел жаңаланды. Жаяу жүргінші жолдар тазаланды. Тал көшеттері суарылды. Кезінде ұрланып немесе сынып тұрған қоқыс жәшіктері ауыстырылды. Енді іскер азаматтар 10 миллион теңгеге бірнеше ойын алаңын саламыз деп отыр. Әзірге жоспарымыз саябақ ішінде балаларға арналған екі ойын алаңын салу. Бұдан бөлек нөмір 14-ші орта мектеп ауласына көше спортына арналған құрал жабдықтарды орнатқымыз келеді. Жазатайым жарақат алудан қорғайтын жабындысы бар. Бұл алаңдарды екі айда салып бітіреміз. Аталған шағын ауданда бас аяғы 42 көп қабатты үй тұр. Бастамашыл тұрғындар әр баспана сыртына жазылған реттік сандарды диодты шамдармен әсемдеуді жоспарлап қойған. Алда қойған мақсаттарымыз көп. Біз осы үлгілі шағын аудан қалғымыз келеді. 26 шағын аудан. Ынталы топ және де осы шағын ауданның тұрғындары белсенді атсалысып жатыр. Жолдың жиегіндегі орналасқан үйлердің сандарын түнде жарық болатынын сезгіміз келеді. Ол да бұйыртса осы бір 10 күннің төңірегінде қойып бастаймыз. Осы ықшамаудандағы барлық үйдің ауласы көше шамдарымен қамтылған. Ынталы топ былтыр әр подъездке қуатты жарық түсіретін құралдарды орнатып беріпті. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Алматы облысы Кербұлақ ауданының 42 жастағы тұрғыны 14-ші баласын дүниеге келді. Гүлнәш Шакенова осылайша 10 қыз бен 4 ұлдың анасы атанды. Бір қызға отбасында егіз, үшем жоқ. Аман есен аяқ қолына бауырын алып, перзентханадан шыққан батыр ана жайлы тілші тарқатады. Әлде, әлде, ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем. 14-ші баласын бесік жырмен әлдилеп жатқан Гүлнәш Шакенова нәрестесіне Нұрғалым деп ат қойыпты. Ол кіші қызының 2 жасқа толған туған күнінде перзентханадан шығарылған. Сол себепті есім таңдау періште пейілді бүлдіршінге бұйырған екен. Қос қуанышы қатар келген отбасы балаларын жаратушының берген сыйы деп біледі. Әр бала дүниеге келген сайын қуаныштымыз. Құдайдың берген сыйы, біздің өміріміздің мәні осы балалар, біздің байлығымыз, осы өмірге деген құлшынысымызды оятып, көңілімізді көтеретін. Әрқашанда балашағаларымыздың арқасында өмірге деген қандай қиындық болса да бәрін жеңуге тырысамыз. Батыр ананы босандырып алған медицина мамандарының бірі Құралай Бөтейбекова. Кербұлақ аудандық ауруханасының акушері Сәдуақасовтар отбасындағы 4 баланың кіндігін кесіпті. Шакенова Гүлназ деп өзіміз танимыз бұрыннан. Оның 14-ші баласын дүниеге әкеп жатыр. Жетіліп туылған, 3-900 салмағы. Үлкен жігерлі, жаңағы мықты әйел, денсаулығы да жақсы, үлгілі отбасынан шыққан. Батыр ана деп айтуға болады енді. Мен кіндігін кескен 4 баласы уже кәдімгідей 7-8-ге бер жеткен балалар көшеден көргенде сіздің балаңыз деп көрсетіп жатады. Мен үшін бұл үлкен мәртебе, еңбегімнің жемісі. Айжан Сәрсенбайқызы балалардың ішіндегі 3-сі. 7 жасынан бастап еркін күреспен шұғылданған ол Азия чемпионатын ұтқан. Бір жыл бұрын аралас жекпе-жек спортына ауысыпты. Қазақстанды мастер орындадым бұл бір жылдың ішінде. Енді алдымызда чемпионат мира болады. Соған қызыл дайындықтамыз. Сол чемпион мира болсам ары қарай болды UFC-ға деген ой болып тұр болды. Тек қана сол UFC-да төбелесіп Қазақстан республикасының туын желбірету мақсаты болды. Бірінші қазақ қызының болайын деген шешім қабылдап ауыстым. Сәдуақасовтар отбасы 20 жыл бойы Қаспан ауылында тұрыпты. 2019 жылы оларға аудан орталығы Сарыөзектен үй берілген. Құтты шаңырақта енді құдаларын күтпек, қыздарын ұзатып, жиен немере сүйіп отырған жанұяда бала тәрбиелеудің өзіндік ұстанымы қалыптасқан. Ешқашанда жеңілмей алдыға ұмтылу керек деген ұстанымыз сол. Денсаулықты күту керек, өзіне ешқандай зиянды нәрсе жасамау керек. Өмірге деген құлшыныстары сондай тәтті болу керек, мәнді болу керек деп сондай ұстаным ылғида айтып отырамыз. Папасы әрқашанда балаларына қолдау көрсетіп отырады. Үлкен сыйлаңдар, кішіпейіл болыңдар балалар деп балаларымды сөйтіп тәрбиелеймін. Балалар енді көп кетпейді, енді Алланың бергені ғой енді ол. Әр баланың нәсібі өзінде ғой. Бір қой артық қозы туса, бір жусан артық шығады дейді ғой. Қазақта мақал бар ғой сондай. Сол сияқты ғой. Жастарға айтатыным енді қорықпау керек енді ол. Енді оны Алла тағала енді
құрғал қайырмайды қой. Отағасы дәнекерлеу құрылыс саласында қолдан келген бар жұмысты атқарады. Балаларында еңбек қорлыққа баулып жүр. Облыстағы ең үлкен отбасы бақыттың кілті еңбекте деп санайды. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Тбилисиде Абайдың шығармалар жинағы грузин тілінде жарқа шықты. Елшіліктің мәліметіне сүйенсек, ұлы ағартушының туындыларын белгілі Кавказ ақыны Илья Чавчадзаде мен Грузия жазушылар одағының басшысы Маквале Ганашвили аударыпты. Ал баспадан шығуға Қазақстанның Грузиядағы елшілігі мұрындық болған. Тбилисиде қазақтың ұлы ақыны және ағартушысы Абай Құнанбайұлының грузин тіліне аударылған алғашқы шығармалар жинағының тұсаукесері өтті. Іс-шараға елдің саяси, мәдени және қоғамдық топтарының өкілдері қатысты. Абай многогранен. Абай шығармаларын әлем халқы өз тіліне аударуға құштар. Абай жасқа, ұлтқа бөлінбейді, оның мұрасы ешқашан құндылығын жоймайды. Поэзия Грузия үшін маңызды, сондықтан грузиндердің ұлы қазақ ақынымен тереңірек танысқанын қалаймыз. Грузия жазушылар одағының төрағасы Маквала Ганашвили қазақ ақының туындыларын орыс тілінен аударған. Кітап редакторының айтуынша, аударма қазақ мәдениетін, философиясы мен тұрмыс тіршілігін қаз қалпында жеткізген. Дәстүріміз, дүниетанымыз бөлек шығар, бірақ Абайдың өлеңдері жанымызға өте жақын. Оқырмандардың жақсы пікірі өте көп. Ұлы ақынның туындыларын насихаттауға үлес қосқаным үшін өте қуаныштымын. Іс-шараға қатысушылар Хакім Абайдың жазу стилімен философиялық ой толғамдарды туралы ойлармен бөлісіп, жыл сайын осындай басқосулар өткізуді ұсынды. Бүгінгі іс-шараға қатысу мен үшін өте қызықты болды. Мен суретшімін. Ұйымдастырушыларға шексіз алғысымды білдіремін. Сондай-ақ басқосуда қазақ поэзиясы мен проза антологиясының орыс тіліндегі нұсқасы таныстырылды. Оқырмандардың айтуынша, екі елдің менталитеті ұқсас келеді. Ал Абайдың дана сөздері Қазақстан мен Грузия арасындағы мәдени байланысты нығайта бермек. Анель Еділқызы, Юлия Тужылкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Чилидің оңтүстігінде қазба жұмыстары кезінде ғылымға беймәлім жаңа сүт қоректінің сүйектері табылды. Ғалымдардың пайымдауынша жануар шамамен 74 миллион жыл бұрын тіршілік еткен. Оған Аритериум дзен деген ат берілді. Мамандар ол кезде өңірдің климаты ылғал болса керек дейді. Сондықтан мұнда түрлі жануарлар мекендеген болуы мүмкін. Осы ретте ғалымдар аймақта қазба жұмыстарын жалғастыруға ниетті. Олар әлі көп олжаға тап боламыз деп отыр. Бұл қорек талғамайтын жануар болса керек. Ол етті де шөпті де жеген, өйткені төменгі жағы жақсы сақталған. Сүт қоректі денесінің ұзындығы 30 сантиметрден аспаған. Енді біз жергілікті фаунаның эволюциясына қатысты көп сұрақтардың жауабын табуымыз мүмкін. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылып отырсыз.